Мерейлі отбасы ұлттық байқауы елбасының бастамасымен биыл 5-ші рет өткізіліп отыр. Сайыс аудандық, қалалық, облыстық және республикалық сынды 3 деңгейде жүргізіледі. Биыл жарысқа қатысуға 15 аудан қаладан 38 отбасы ниет білдірген. Оның 8-і тиісті құжаттарының дұрыс болмауына байланысты жарыс жолынан шығып қалған. Бүгінгі мерейлі отбасы ұлттық байқауы осымен 5-ші рет Оңтүстік Қазақстан облысында өтіп отыр. Жалпы Қазақстанда елбасының жарлығымен жаңағыдай шыққан үлкен байқау. Бұл байқау өзі 3 кезеңнен тұрады: аудан, қалалық, облыстық және республикалық. Аудан, қаладан өздері байқау өткізіп, анкеталы түрде жаңағыдай бірінші анкета арқылы, одан кейін өздерінде байқау өткізіп, оның жеңімпаздарын әр аудан, қала 2 отбасыдан бізге ұсынды. Жалпы 38 отбасыдан бізге өтінім түскен. 8 отбасының құжаттары сәйкес келмегендіктен байқауға қатыса алмады. Ұлттық байқауға қатысушыларға бірнеше талаптар қойылады. Алдымен жанұя мүшелерінің санының көптігі, әр салада жемісті еңбек еткендігіне баса назарға алынады. Сонымен қатар ауыл аймағына сыйлы болуы қажет. Осы талаптарға сай келіп байқауда бағы жанған қазығұрттық Момынов Мұхтардың жанұясы мен мақтааралдық Серікбаев Сапарәлінің отбасы болды. Олар жарыстың бас жүлдесі 1 миллион теңгені қанжығаларына байлады. Әрине, байқауға қатысқанда біз жеңімпаз боламыз деген үміт болғанмен, бірақ мұндай жеңімпаз боламыз деп ойлаған жоқпыз. Шындығында да біздің отбасымыз үшін үлкен қуаныш болып отыр. Біздің отбасымызда біз анасы екеуміз 3 қыз, 2 ұл, 14 немере тәрбиелеп отырмыз. Ұлдарымыз, қыздарымыздың бәрі мемлекеттік қызметте. Биылғы жарыстың жылдағыдан жөні бөлек. Жалпы жүлде қоры 8 миллион теңгеге жуықтайды. Байқауға қатысушылардың барлығына 200 мың теңгеден үлестіріліп берілгені тағы бар. Мерейлі отбасы байқауының облыстық кезеңінде жеңімпаз атанған жанұяның бірі республикалық сайыста бағын сынайтын болады. Қасым Хабибуллаұлы, Сәкен Сапарбеков, Нар-Ньюс.